Ветеринария бөлімінің басшысының мәліметінше, қалада мал санағын жүргізуге арналған жұмыс тобы құрылған. Топ мүшелері қаламыз бен Ақтау кентіндегі жеке меншіктегі малдардың санағын жүргізген. Против бруцеллеза крупнорогатого скота было за 9 месяцев исследовано 2404 головы. Против мелкого рогатого скота бруцеллеза было исследовано 1598. Это был план, и выполнен был план 100%. Эпидемид баранов 132, выполнено 100%. Бруцеллез свиней было исследовано 189 голов. Тоже план составляет 100%. Барлық есеп қалынған малдар бруцеллез, сібір жарасы, туберкулез секілді малдар арасын тарайтын аруларға қарсы егілген. Есеп берілген мезгіл ішінде ауру тіркелмеген. Бұл бағыттағы жұмыстарда жалғасуда. В этом году у нас план крупнорогатого скота надо было идентифицировать 740 голов, факт составляет 814 голов. Мелкорогатого скота надо было идентифицировать по плану 1249 голов, факт 1341 голова. Это выполнение получается 107%. Лошадей 28 голов, факт было 35. Свиней надо было идентифицировать 353 головы, 100% выполнено, факт 353 головы. Выделение финансовых средств на техническое сопровождение под системой базы данных по идентификации в этом году было выделено 300 тысяч тенге. Биылғы жылы Теміртау қаласында қаңғыбас ит пен мысықты аулау жұмысына жергілікті бюджеттен 3 миллион 10 мың теңге бөлінген. Бұл 900 бас ит аулауға жұмсалады. Қазір күнге 350 ит ауланса, оның 338-і ит пен 12-сі жабайы мысықтар. Қаңғыбас иттердің көп жүруі балалар мен тіпті ересек адамдарға қауіп әкелетіні сөзсіз. Өкінішке орай көп жағдайда оларды аулап жоюға кейбір тұрғындар тарапынан қарсы пікірлер айтылып жатады. Дегенмен қаңғыбас иттердің адамдарға шабуыл жасап, тіпті жарақаттап жататын жағдайларда тіркелуде. В городе имеется один типовой скотомогильник, зарегистрированный в управлении юстиции города Темиртау. В настоящее время он находится на балансе КГП на ПХВ, городская ветеринарная станция города Темиртау, на содержание которого выделено в этом году 214 тенге, и они освоены 100%. Бөлім мамандары қала базарларына түсетін мал, сүт өнімдерінің сапасын бақылауда ұстап отырады. Осындай алдын алу шараларының арқасында Теміртау қаласы мен Ақтау кентінде малдар арасын тарайтын арулар бойынша жағдай бір қалыпты.